Қымбат маркалы Мерседес автокөлігі өртеніп кетті. Оқиға Темірлан тас жолындағы жеке үйдің ауласында болған. 221 маркалы Мерседес автокөлігін иесі ұстаға темір тұлпарын жөндетуге тастап кеткен деген мәлімет бар. Көліктен от шыққан сәтте өрт сөндірушілерге хабар беріледі. Оқиға басына бір дестен екі арнайы техникасы жіберілген. Төтеншіліктер оқиға басына жеткенмен көлік толықтай жанып үлгерген. Тек алдыңғы қозғалтқыш бөлігі ғана жарамды болып қалады. Төтеншіліктердің сөзінше көлік 3-5 минуттың аралығында толық жанып кетеді. Сол себептен де өртке қарсы құрал әр жүргізушінің көлігінде болуы тиіс. Қазір жанған автокөлік бойынша анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әлеуметтік желіде үйдің жанып жатқан видеосы тарады. Кейіннен Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі бұл оқиғаның 25 тамызы күні болғандығын растады. Оқиға сағат 14:41-де тіркелген. Қоңырау соққандар Сайрам ауданы Ақсу кент ауылында жаңадан салынған үйдің шатыры жанып, жанындағы үйдің шаруашылық құрылыстарына өткендігін хабарлаған. Төтеншіліктер оқиға басына жетіп өрттің бетін сағат 15:22-де қайтарып, тағы 2 сағаттан кейін қызыл жалынды толық сөндіре алған. Қуанышқа орай қайтыс болғандар мен жарақат алғандар жоқ. Өрттің шығу себеп салдары анықталып жатыр. Оқиға орнына төтенше жағдайлар департаментінің 28 қызметкері мен 4 дана техникасы жұмылдырылған. Көлікті қысып авариялық жағдай туғызған жүргізуші ұсталды. Қаладағы көшелердің бірінде Toyota 35 маркалы автокөлікті басқарған азамат RAV4 автокөлігіне жол бермей мазасын алған. Осыдан кейін RAV4 маркалы автокөлігінің жүргізушісі жақын маңдағы көше қиылысында кезекшілік етіп тұрған жол патрульдік полициясы полкінің қызметкерлерінен көмек сұраған. Тәртіп сақшылары әлгі Toyota-ның жүргізушісін сол жерде ұстап, оның масқалды екендігіне сезіктеніп, наркологиялық сараптамаға өткізуге алып кетеді. Нарколог дәрігер жүргізуші ащы судан ұрттап көлікті басқарғандығын растады. Сол себептен де бұл автокөліктің жүргізушісіне әкімшілік бұзушылық шарасы қолданылады. Сот оны жүргізу құқығынан айыруы мүмкін. Тыңдаңыздар, отау көшелерде тосқауыл қойылсын.